сіздерге мен Амина Саригами. Менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, бүгінгі видеода мен сіздерге қалай қағаздан әмиян жасауға болатындығы жайлы көрсететін боламын. Ал ендеше бастайық, кеттік. Достар, ол үшін бізге ең алдымен осындай кез келген түсті А4 қағаз керек, яғни А4. Әмиян дейміз, орысша айтқанда кошелек. Енді достар, біз осы А4, яғни А4 қағазымызды дәл ортасынан бірге бүктейміз. Дәл мен сияқты. Сіздер де көріп, менен қайталап жасап отырыңыздар. Ой, кешірім сұраймын достар. Сосын достар, біз осыны ашып, бірінші жанын жаңағы сызыққа келтіріп бүктейміз. Осы сызыққа. Екінші жанында дәл солай бүктейміз. Мінекей достар, мен бүктедім, бізде осылай шығуы тиіс. Міне. Сосын достар, біз тағы да осылай бүктейміз. Бірінші жанын. Сосын осылай бір бүктейміз. Ал мына жағына біз тиіспейміз, яғни бүктемейміз бұл жағын. Міне бізде осылай шығуы тиіс. Сосын достар, жаңа осылай істеп аламыз да аударамыз қағазымызды. Сосын мына жағынан 1 сантиметрдей бүктейміз. Мен сияқты. Сосын екінші жанында бүктейміз дәл солай. Мінекей достар. Міне екі жанын бүктеп алдық. Енді осылайынан істейміз. Енді достар, біз осы кошелегімізді ортасынан бірге бүктейміз. Мінекей достар, мен бүктеп алдым. Біздің кошелегіміз дайын. Міне. Осындай қалташалары бар. Енді достар, біз кошелегімізді, яғни әмиянымызды сәндеу үшін бетіне өзіміздің қалаған кез келген суретімізді саламыз. Не болмаса, әркім өзі біледі қалай сәндеу керегін. Мен қазір бетіне әдемілеп сәндік жасап алайын, сосын сіздерге көрсететін боламын. Мінекей достар, мен әмиянды сәндеп алдым осылай әдемі қылып. Міне достар, біздің әмиянымыз осымен дайын. Өте оңай жасалынады. Сіздер де қайталап жасап көріңіздер. Және де әмиянымызға ақшамызды салайық. Міне достар, мен әмиянымызға ақшамды салып қойдым. Мінекей достар, сіздер де қайталап осы әмиянды жасап көріңіздер. Өте қарапайым жасалынады, және де өте ыңғайлы, қолайлы, және де өте әдемі көрінеді, керемет. Осымен достар, менің видеом аяқталды. Сіздермен бірге болған мен Амина Саригами. Барлықтарыңызға сау болыңыздар деймін.